Өрнек совхозын бетімізге алып, соның жолымен жүріп келатырмыз. Енді мына алдымызда ескіше Қарабалық районы болған жермен соның үстімен өтеміз қазір. Осы мына Асакен әкесінің басқан жерін басып келейін деп әдейі арнап шыққан. Сол бойынша сол келатырмыз ауылға. Қостанай облысы туған жеріміз, Қарабалық ауданы, Өрнек ауылы. Міне табиғатта керемет. Ағаш, орман, бүкіл жеміс жидекті сонда. Бір керемет өмір сүруге болатын ауыл болар еді. Кезінде Қарабалық ауданында 100% қазақ тұрған ауыл болған ғой кезінде. Біреуі сол Тастыөзек, біреуі сол Өрнек деген екі ауыл. Сол ағай сол Өрнектің тумасы негізі. Көбі көшіп кетті. Жарақ көресіңдер ғой, мысалы, ауылда да бір 15-20 шақты көп болса үйған шығар. Кезінде 100 үй болған біздің ауылда. Олар сүрсет ме? Сол Қарабалық ауданында Қарабалық қыпшақтар орналасқан елде әкеміз Асылбек басшылық қызметте болды. Анамыз енді мен 10-шы бала, жаңа дүниеден кеткен көкеміз 9-шы бала. Бұл енді жалғыз ұл болды, жаңа Мұсахан көкем. Қанша ұл күтсе де ұлдар тұрмаған. Ата-анамызда ұл болмай, ұл бала тұрмай жүрген. Мұсаханның алдында туғаны 2 ұл жастай шетінеп кетіп, арттан сол өзіміз 6 қыз бір ұлмыз, бір ұл туып, бір кісілері нағашы аталарыңның атын қойыңдар, ұл тұрмаса деп, Мұса деген атамыз болған, нағашы атамыз сол кісінің есімін қоям деп, Мұсахан деп қойған, Мұсабек деп қоямыз деп қателесіп кетіп. Құрметті ағайындар, енді бүгін мына Асакен келіп, атасының басына құрам бағыштамақ. Соған әдейі алып келдік міне Өрнекке. Енді сол Өрнекке келіп, зираттың басына келіп, соны көрсетейік. Қай жерде жатқанын ертең білмей қалмасын деп. Мына тас әдейі осы жерден орнатылған тас. Жалпы кірген адамға аруақтарға не етсін, анан көзін көреді ғой, анан оқып тұста, осы бір сүре. Қабыл болсын. Әке-шешеміз де біздің өте сондай дарынды кісілер еді. Домбырада, балалайкіде ойнап мамамызда екеуі де ән шығарып, өлең шығарып. Әжеңнің өзі саған айтайын. Әлге мандолин. Мандолинді бұлай қойып тартқанда өлең шығаратынды сондай жақсы кісі болды. Билегенде адам таңғаласын. Сондай барған жерде, сондай жерлерден Мұсаханның шыққаны ғой. Сәби кезімізден, бала кезімізден жаңағы Мұсахан ағам екеуміз үлкен жақсы бір қозғалыстардың ортасында өстік. Біздің ата-анамыздың көздеген санасы бұл біздің әлгі елімізге, тілімізге, ұлтымызға деген махаббат. Сосын көкем баян тартады обязательно, қымбат апым домбыра тартады. Біз ол үйде бір ғана домбыра емес, бірнеше домбыра болды. Соны өзіміз жаңағын қалмай тартқымыз келіп қызығатын бізді. Сол балалық шағымыз солай өтті. Сонан Мұсахан да қазір қай тілде болса да орыс тілінде, қазақ тілінде жақсы меңгеріп, екі тілде де таза өлеңдер шығаратығын еді, өлеңдер айтатын еді. Барлық инструментте ойнайды, оны подчеркивать етіп болады. Барлық не қолына түседі, сондай болады. Біздің үйде ол кезде пластинка болатын, е? Күйдің ғана, антология күйдің ғана пластинкалар болатын. Құрманғазының, Тәттімбеттің тек қана күй тыңдайтынбыз. Көмбірлеген күйді, Сарыарқадай, жаңа кісен ашқан, осыларды ғана тыңдайтынбыз, және соның тарихы берілетін үйде. Үйде кәдімгі сондай сабақтар жүргізіледі. Сол ма? Иә. Балмағамбет ұлы Осы міне. Ар жағы әжем. Ихдина сиротал мустахим, сиротал ладина ганғам тағалихим, ғойрыл мағдуби, вәлә доллин, әмин. Кешке қарай біздің үйге
үлкен кісілер жиналатын, самауырға шай қойылады, сондағы айтылатын әңгіме деген екен деген сияқты шешендік сөздерден алынатын сөздер. Сонда жаңағы көкем Мұсахан отырады, молда соқынып кәдімгі біздерді ешқайда қазіргідей бөлмеге барыңдар тыныш деген ондай жоқ. Керісінше мынау әңгімені тыңдаңдар. Аңызға айналған әлгі батырлардың жырлары, керемет әрі тұлғалар туралы әңгіме болады. Каким-то путем бізге атаңнан бір де қағаз берілген жоқ. Біздің әкеміздің жазғаны бар. Ол сол қағаз бойынша айтып отырады, кімнен кім туған. Ол қазір саған келіп тіреліп тұр ғой. Мұсақаннан Асылбек әрі қарай жоқ. Енді сенің екіңді қосып қойсақ, мысалы, ол уже ала шежіреге қосылып тұрды. Біздің атам менен әжемнің үйі бір ерекше үй болды. Елдің шетінде өздерінің әдейі арнайы салдыртқан ерекше әдемі әсем, сол кездің заманына сай ең әсем үйі болды. Ал Асеке, мынау енді сенің өзіңнің нағыз атаңның үйі, бұрын өз қолынан салдырған, кезінде осы жерде басқарма болып, соңғы кездерде пенсияның аузында завхоз болып істеді атамыз. Негізінде мына жерде бұрын қазақ үй дейтін болған. Андай төбесінде шипыр жоқ, кәдімгі саманмен жабылған сондай үйлерде тұрғанбыз бұрын. Асылбек атам мына үйді салғызып, осында кірді. Біздің көкеміздің енді бала тап кішкентай кезінде демеймін, енді ес білгеннен бері осы үйде тұрғаны бар, осы үйде. Бұл үйді салғанда бір жақтан бір орыс келді. Дядя Миша дейтін ек. Сол салды осы үйді. Мынау кезінде әдемі стеклянный потолок деген болды ғой. Сол стеклянный потолок осылай салды, бұл зеркальный потолок болды. Мына жерде айнасы бар, мынаның бәрі стекло. Кезінде бір современный не кірген осы ауылға. Ол үйдің төбесіне қарасаң айна, өзіңді өзің көріп, мәз болатын едік ол үйге барғанда, өзімізді өзіміз көріп. Есіктердің бәрі оюланған, әдемі әсемденген керемет үйдің бірі болды. Мынау барабан пеш, барабан пеш дейді ол неден. Мынау бер жақты да жылытады, ан жақты да жылытады, мына жақты да. Сол барабан пеш іште қашан барсаң да жоғарғы есігі ашық тұратын. Сол неде ылғида да әжем сухарик істейтін. Сухарик сол обязательно көкеме істейді. Содан кейін барып біз жетіміз, бірге жетіміз, қытыр-қытыр еткізіп сухарикті көкеме бар тәттің бәрін көкеме дайындайтын. Ол кезде тәтті, мынау қант деген, песок деген жоқ-ау деймін. Шақпақ қанттар ғой. Сонда шақпақ қанттарды бөледі деп, көбі алтын түседі деп, көкеңнен алтын түседі ғой, көкең жесінші деп, молырағын сол көкеме беретін. Маған азғантай болмаса жоқ та кейде. Бар тәтті сол кісінің аузында болатын. Жалғыз бала болып, ерке болып, еркелеп өскен емес қой, білмеймін мен өзім. Осы кезде ойлаймын, қалай біз оны еркелетпегенде, еркелігімен келеді, бәріміз сыйлаймыз, жақсы көреміз, все равно ананы алып бер, мынаны алып бер деген жоқ еді. Жалғыз нағашымыз ғой, сол Мұсахан. Нағашымызды біз көке дейтінбіз. Үлкені болсын, кішкентайы болсын, жасына қарамай, бәріміз көке дейтінбіз. Өйткені жақсы көргеніміз болар. Кеш болғанда ол кезде үлкен залда бәріміз қатар-қатар төсекті саламыз. Сөйтіп жатқанда марқұм әжеміз Мұсаханның астына 4 қабат көрпе салы, үстіне 5 қабат көрпе жап деп өздерімізді салып жатамыз ғой. Сонда сөйтіп өзінің баласын өте ерекше көрді. Ана өрнекте тұрғанда өзінің отдельный бөлмесі болды оның. Сол бөлмеде отырып, неше түрінің бәрін жазып, өзі отыратынды. Оған апам да жездемді кіргізбейді бізді, ол Мұсаханның бөлмесі деп. Папа воспитывался, насколько я знаю, в такой семье, где он был любимчиком, так как он был единственным мальчиком в семье. Его воспитывали от изобилия. Ему практически ничего не запрещали, как я понимаю это. И это сыграло такую роль, что он по жизни всегда был в себе уверен. Бала кезінде сол айтып отырмын ғой, жуас, момын, селенияға келе жатқанда, Семизордан билет алады ғой селенияға. Сол кезде бір кемпір, селенейдің кемпірі, ойбай, билет бітіп қалды дегенде, енді өзі бірінші келейін деп тұр селенияға. Билетін беріп, кемпірді жіберіп, өзі Семизордың даже құлыптап қойған сыртында, вокзалдың сыртында шыққан. Сондай
кісіге қарапайым еді. Кім болса да сыйлау керек. Көке деген мен үшін бір сөздің мағынасы өте терең. Өйткені біздің көкеміз бізге көке де болды, әке де болды, ақылшыл да болды, тәрбиелеуші де болды, еркелетуші де болды. Бұрын енді ауылда, мысалы, балалар огородта қалды, огородта нет. Олдан жалғыз болды да, оған осы іштеге істеткізбеді оған. Ол әлгі көшеге шығып бала болып, төбелесіп ойнамайтын да ол. Ол только кітап оқи береді, кітап оқи. Школға тіке барады, тіке қайтады. Ол біз сияқты көше кезіп, қап-қара болып, мұрнынан аға бала, ондай болған жоқ. Кітап сабырлы ұстазымыз дейді ғой. Кітаптар, әдебиеттер біздің үйде кітапхана болатын. 8 жылдық мектеп болды. Сол мектептің жаңағы әдебиет мұғалімдері Қайдар деген ағай болған. Келіп біздің үйден кітап алмастырып алып, керегіне жаратқанды. Кітаптан кітап қоймайды. Оның кітабы мынау неде тұрады. Аллай, оның кітабынан қайта мен алам, маған керек қой. Он разносторонне грамотный был. Он не сидел спокойно, он всегда читал. Всегда читал, у него всегда газета в руках или книга. Дель Карнеги, потом Наполеон Хилл. Он когда ездил куда-то, всегда привозил книги. Сонда Дель Карнегидің кітабы бар ғой. Соны айтады. Оқып шығып, бір күн айтады. Мынау кітапты дейді, қазақтың бір-ақ сөзімен жылы-жылы сөйлесең, жылан іннен шығады. Қатты-қатты сөйлесең, қартта діннен шығады деген. Осы сөзді айтып, мына кітапты оқымай-ақ қоюға болады. Деп сондай қызық әңгімелер айтатын. Он читал книжку везде. Даже когда едешь в машине, он в машине едет, мы там сидим, прыгаем с детьми, да, он мог читать книжку. Там где-то в поезде, где-то в автобусе, он всегда читал книжку. Так как папа любил читать, я помню, что у нас в городе была, в Кокштабе была городская библиотека, находилась вот в центре по Абая. У папы был такой читательский билет, и часто он меня с собой брал в эту библиотеку. Я помню, мы ходили туда, вот, а я был такой мальчик подвижный очень, и я там не мог усидеть, но там всегда все говорили тихо-тихо, вот так вот. И вот ходишь среди этих рядов, туда-сюда, ждешь, пока папа начитается, как говорится. Біз Мұсаханмен өте жақсы дос болдық. 70-ші жылы және 72-ші жылдары 2 жыл бөлі орта мектебінде бірге оқыдық. Оқып жүргенде Мұсахан өте сондай әуесқой болатын, кітаптарды көп оқитын, өлең жырларды, романдарды көп оқитын. Өзі мектепте сабақ оқығанды ұнатпайтын. 3 ала 4 деген жақсы баға болатын. Бірақ жаңағы үйдегі әдебиеттердің бәрін оқыды десең, өтірік емес шығар. Достары көп болды. Тастөзек деген ауыл бар. Сол ауылдан достары келеді. Және бұлардың әңгімелері бір кәдімгі басқа бір деңгейде сияқты болатын. Біз кедергі жасамайтынбыз, әке-шешем айтады, анау, бұл балалар ғалымдар, бұларға тамағын дайындап, бұларды күтіңдер деп әкем. Сол кездегі алаш азаматтарының әңгімесі сияқты болатын. Екеуміз қатар өстік. Бір күні неге барып, базы жақта бір котлован барып, соған барып, екеуміз велосипед тебеміз деп, Мұсахан мен екеуміз велосипедтен құлап, Мұсахан аяғын сындырып, апамдардан шамалап, апамды ұрысып, бірақ апамдар мені де өте жақсы көретінді. Мамам мен папам да өте күшті аяп, осы ғана жалғыз деп, сонда больницте оның аяғын гипс салып, ашып, сүйегін салып, сөйткенде аңқытпей жыламағанда. Ойбай, сен жыламайсың да ғой, мамамның жақта жылап отыр дейді, папам мен екеуі. Мұнаң дыбысы өшіп қалыппын деп қалды екен деп. Сосын неге жыламайсың десе, аналар өздері жылап, ауырып отырғанда мен қазір жыласам, олардың несі қалады деп айтады дейді, білдің бе әке шешесіне. Мына жерде де орында бұл ешкеде көргенде бұл сынады уже. Бұл да Құранның бір несі сынған. А бұл білемін кішкентай кезінде. Бұның кішкентай кезінде біз нетті болдық, ол былай болды өте. Атаңның қолынан ескертіш қойды. Вот тут приехали в Аташкин дом, тут до сих пор сохранилась Аташкина рукопись. Вот, в такой вот полочке над дверью было. Вот,
до сих пор у нас с тех времен вот стояла. Вот. Мы сюда несколько раз приезжали уже и не видели это, и не находили ничего. Но только вот в этот раз так получилось, что вот, когда уже здесь никто не живет, нашли это все. Содан өсті 10-шы мектепті, Бөрлі мектебінде бітірді. Әке-шешеміз дәрігер бол деп бұған. Бұл дәрігер болғым келмейді дейді. Бізді кім қарайды қартайғанда, мына деп ақыры дәрігерлікке барды. После окончания школы он поступил в этот медицинский Караганде. Ему не проблема была поступить, он поступил, просто его друг Нуржан Бакаев поехал поступать там на физмат, и он тоже с ним поехал. Ауруларды көрсетеді ғой, практикада. Сол кезде 4-5 ай қыз бала болғанда кім Мұсаханды бірінші алғаш шығарып жіберген. Неден моргтен шығарған бе екен? Әлде өзіне солай көрінді ма? Ол ондайды көрмеген адам ғой. Сол жерде Мұсахан құлақ қойды. Содан көтеріп алып кетіп, артынан сен детский баланың несі де бола алмайсың деп қайтарып жіберді. Ол былай деді, мынау қайтқан адамдардың сүйегін ұстап, мен бұндай жерде мен оқи алмаймын, ондайды. Ол менің мамандығым емес деп тастап кетті. Потому что он вообще балажан. И животных любит, и детей. И вот это, когда увидел, я взяла и уехал. Содан кейін әскерге алып кетті. Одан кейін заң институтына түсті Свердловскіде. Уральская государственная юридическая академия готовится к юбилею. Близится ее 80-летие. История вуза началась в 1931 году, когда в Иркутске был основан Сибирский институт советского права. Однако вскоре он был переведен из Иркутска в Свердловск, где в 1937 году получил новое имя – Свердловский юридический институт. Именно под этим названием вуз получил известность как один из ведущих центров юридического образования и науки в стране. На Урале начала формироваться своя правовая школа. Благодаря работе талантливых преподавателей институт стал крупнейшим в стране научным и учебным центром в области права. В 1992 году Свердловский юридический институт был переименован в Уральскую государственную юридическую академию. Сегодня в УрГЮА объединены лучшие традиции классического юридического образования и современные технологии обучения, благодаря чему вуз продолжает оставаться одним из крупнейших в России центров по развитию правовой науки и подготовке высококвалифицированных юридических кадров. В Свердловском юридическом институте мы вместе учились. Поступили на рабфак, рабочий факультет тогда назывался. Год учились на рабфаке, потом были по результатам экзаменов выпускных зачислены на первый курс. Муса – судебно-прокурорский факультет, я следственно-криминалистический факультет. Вот мы таким образом 5 лет проучились в стенах института. 5 лет – это жизнь. И жизнь была такая интересная, студенческая. Мы молоды. Нам казалось, что мы все можем. Верили в себя, уверены. И все были равные. 78 жылы бірінші курс оқып жүргенде Мұсаханмен таныстым. Өзіміздің жерлес болып шықты, Қостанайлық Қарабалық ауданынан екен. Жақсы жолдас болып, оқу жылдары араластық. Неше түрлі жастарға арналған кештер, вечеринка дейді, землячество дейді. Бәрі институттың жастары жинап, қосылып ресторанда тойлайтын едік. Музыкальныйлар болғасын организатор болды. Концерт жағынан, өлең айту жағынан министр культуры сияқты жүрді ол да. Президентом этого землячества был Сарсикеев Каргельдар, а Мусахан был министром культуры, потому что он на баяне играл, стихи сочинял. Учились мы, я не скажу, что мы сильно учились. Всему учились понемногу. А Муса вообще не учился. Память у него была очень хорошая, цепкая. Он вот так сидя с тобой подкрывает, читает, не поймешь. Но схватывает сразу. Вот такая память у него. А чтобы на лекции сидеть, корпеть, писать, там, читалкой сидеть, этого нету. Мұғалімдермен сөйлесіп, өзінің ойларын айтып,
алыстан жақындайтын еді ғой мұғалімдерге. Сонымен кейбір мұғалімдерге ол ұнады, сол жағынан. Сонымен сөз сауысып, мұғалімдермен жақсы болды. Мұсахан сондай әдемі, сұлу жігіт. Бүкіл қыздар соған ғашық болған бірінші. Он влюбчивый был. Все молодые, красивые. Он влюблялся, стихи писал. Девчатам писал одно, он написал стих врачу, стоматологу, который ему зубы ставил. Ты вернул мне бравый вид, что-то вот такое. Девчатам тем более посвящал. А им нравилось. Но на вечеринках танцы есть, они не танцуют. А одна ему понравилась. Она высокая, а он ростом невысокий. И он говорит, вот как быть? Мен айтады оған, мысалға біздің бойымыз кішкене ғой, сен үлкен бойы ұзын қыздарды қайтесің. Бізге міне біздің бойымызға сәйкес қыздар бар ғой, соларға барайық деп. Мы нашли Саба, это так назывался. Он дорогой, вот и модный, на такой подошве. Он еще костюм себе сшил, такой белый, нарядный, хороший костюм. Но у меня запомнилась цифра 80 рублей, это большие деньги. Не помню, то ли за костюм, то ли за Саба, 80 рублей отдали. И вот на вечере он пошел танцевать, потом мне подходит, говорит, там вот перебивает, говорит, парень. Он ко мне как-то думал, что я спортсмен, я борьбой занимался. Я говорю, Муса, я не могу, говорю. Если вот эта девушка скажет, я подойду, скажу ему, но если ты говоришь, я не могу. Надо девушка, чтобы сказала. Он опять рукой вот так махнул и ушел. Көкем институтта бір ерекше болып жүретін өз уақытының ақан серісі болды, сондай не жігіт болды көкем. Көп әндер шығарды. «Мой сүй» деп жазған әні гимн ретінде қалыптасып, сол жерде студенттер осы өлеңді айтып жүретін еді. «Мы сюи, говорим не без гордости, и вы понять нашу гордость должны, знания о очах и юстиции кузницы, наш дорогой, наш любимый сюи». Көкем Свердловский университетін институтын бітірген кезде, сол кезде біздің анамыз қайтыс болды. Ол бітіріп жатыр, үйде анам науқаста болып, ол баласын шақыртқан жоқ. Осындай үлкен портреті бар, соны осындай басып, шақырмаңдар, бірақ экзамы қалды, ертең тапсыра алмайды ол. Мен кетем, ол қалатын бала ғой деп, ол қалат, оның келешегі бар, ол адам болу керек деп, солай деп, мамам не қылғызбады ғой. Ауырып, анам жатты, төсек тартып, жалғыздың суретін қысып басып, емтиханын тапсыра алмай қалады деп, біздерге шақырма деп ақылайды. Шақыртпады ғой біреуі. Мінекей анамыздың даналығы, қалай ұмытамыз анамызды. Ананың бәрі сондай болса, игі Құдайым уламасын санамызды. Мінекей анамыздан алған білім, оқуын тастамады інім менің. Ананың ақ тілегі орындалды, бұндай бақыт келмес еді тектен тегін. Если мамам шақырып алып алатын жатса, қандай емтихан, қандай үй болады, қандай адам болады. Осылай анамыздың қиналғаны-ай, жалғызының қызығын көре алмады-ай. Арманда болып анамыз кете барды, бұл қайғыға қандай жан шыдай алады деп. Үйге келгенде анам жоқ. Одан анда да барып іздейді, мында да барып іздейді. Енді қайда мамам, қайда, ешкім айта алмайды кәдімгі. Біліп қалды енді, мамам жоқ екен. Мамама ауырдым деп те айтпаған, бір де айтпаған. Содан үйде мотоцикл, Орал мотоцикліне мінді де кетті. Мұсақан таба алмай жүрміз. Только жыртып атқан жұртының үстінен өткен ғой. Содан мотоциклменен бәрімен құлаған, аузы, құлақ, мұрын барлығы балшыққа толған, ессіз жатқан жерінен алып келді. Көкем гармон тартатын, кейінірек баян болды. Сол баянды тартып тұрып, жылап, сол қазақтың әндерін айтып, сол өзінің ішкі қайғысын шығаратын. И вот он всегда говорил, если бы были они живы, я бы взял бы им машину, нанял водителя, шофера, и они бы их возили везде туда-сюда, и отправлял бы их, куда они хотят, отдыхать, все. Жаль, что они не увидели вот это, внуков не увидели. Вот он об этом сожалел.
ата-анам қайтыс болғаннан кейін мен енді ол көкемнен бұрын тұрмысқа шығып, балалы шағалы болдым, 3 қызым. Қостанайға көштім, көкем ол кезде үйленген жоқ, бірге тұрдық. Қостанайға келіп, заң институтын бітірген адамға Қостанайда жұмыс болмады. Біздің халықтың өкілдеріне жұмыс берілген жоқ. Шығармашылық үйіне барып жұмыс істеді, өзін-өзі таба алмай біраз қиналды. Содан кейін үйленді, үйленгеннен кейін Көкшетаудың қызын алды. Познакомились мы с Мусаханом в 1984 году, в июне. Нас познакомил мой братишка Сильбек. Он работал в Кустанае на химзаводе Сильбек и жил в общежитии вместе с племянником Мусахана, Кайрханом. И потом Сильбек его позвал к себе на свадьбу. И он пришел на свадьбу со своим баяном, играл там на баяне и, как говорится, понравился моим родителям. У меня папа тоже гармонист. Я жила в общежитии по рабочей. Спустя какое-то время я иду с работы и смотрю, стоит он на вахте. И вот он мне говорит, я, говорит, долго вас искал, не мог найти, искал по адресным бюро, через милицию. Ему неудобно было обращаться ни к моему братишке, ни к своему племяннику, где я живу, как. Так, пообщались. Ну, я к нему относилась как к другу, как к знакомому. И всерьез его не воспринимала. Потом, когда он принес и положил под стекло вахтерам пропуск, чтобы его пропускали, то я думаю, значит, что-то у него, видать, серьезные намерения. И он как часовой, действительно, каждый день на вахте стоял, меня всегда ждал. Дружба завязалась, он сделал мне предложение, но я ему сказала, что я месяц подумаю. Не была в себе уверена, что он мне нравится. Случилось так, что у меня сестренка младшая, у нее парень ушел в армию служить. И вот он приехал и взял своих родителей и решили поехать к моим родителям, просить ее руки. И я поехала. И Мусахан тоже говорит, я поеду, говорит, с тобой. Он там сам еще попросил руки у моих родителей. Недолго думая тоже начал просить родителей мои руки. Как говорится, надо ковать железо, пока горячо у него такое. Не ойладым, күйеу бала болады деп ойладым, жақсы кісі болады деп ойладым. Білімі күшті болды. Менің қызымды үйленесің бал деді, алам деді. Папа дал согласие. Как раз месяц прошел, когда я дала согласие, и у нас была свадьба. Он коммунист, я коммунист. Свадьба была комсомольская, еще в столовой. Как говорится, две стороны склались, без всяких вот этих кидов, колымов. И поженились мы. Папа, мама такой интересный, у них тандем. Мустике, Баке. У нас папа, он идейный вдохновитель. Мама у нас реализатор. Все вот эти идеи его мама, можно сказать, воплощала в жизнь. И вообще я думаю, что, наверное, мама была единственным человеком, которому папа мог полностью довериться. Полностью положиться, довериться без всяких сомнений. И он знал, что она это сделает. Мама у нас такой человек. Она женщина, которая пошла за мужем, пойдет и в огонь, и в воду. И вообще она во всем его поддерживала. Не то, что поддерживала, он просто вот захотел, и все, она за ним идет и следует, и все. Куда иголка, туда и нитка. И я вот тоже, я шла за ним, как говорится, действительно, куда он, туда и я. Я даже не раздумывала там, как он решит, вот он, как глава семьи, вот он решал. Я, как говорится, не то, что беспрекословно, я считала, что это так и надо. Так как папа был очень легкий, мог на каждом ветерке улететь куда-нибудь. Вот. Была такая еще сказка казахская, Хамбар Шал, по-моему, когда он мог улететь, и у него был камень привязан, чтобы он не улетел никуда. Вот. Мама была своим таким для папы камнем, грузом, чтобы папа совсем не улетел там, в воздух куда-то, да. Вот где-то она придерживала. Вот не зря люди друг друга встречаются такие вот, да. Папа что-то был очень идейный, папа что-то мог придумать быстро, но у него не хватало навыков, не хватало терпения это все организовывать, реализовывать. У нас мама была всегда такая, мама всегда там папу поддерживала, мама всегда кидалась, куда папа пойдет, мама кидалась за ним всегда, везде. Қонақ шақырса да идеяны көкем беріп жібереді да, сосын қалғаны бақыт екенбіздікі. Шаруаны істеу керек, мынасы ол бақыт екенбіздің жұмысымыз. Көкем немене сенің ойнайтының сегі дендей ойнап диванның үстінде жататын-ды. Анда-санда бір айтып қоятын, өздерің десең деп, мысалы. И оставалась она всегда в тени. И как бы она и не претендовала на какое-то там внимание себе, и она всегда, наоборот, папу везде
Мусаки. И что я вот помню в детстве, всегда вот сейчас вспоминаю, они вдвоем всегда ходят, и мама, и всегда рядом с папой слышен мамин звонкий смех. И папе это очень нравилось. Он какую-нибудь шутку там скажет, и она ха-ха-ха-ха-ха. Ее смех как бы все знают. Ну так сейчас мама не смеется, конечно, все равно. И над всеми его шутками она смеялась, и смешными, и не смешными. И у нас папа такой был прямолинейный, он не сдерживался, он мог человеку прямо сказать там же на месте, что о нем думает. И в этих моментах его всегда спасала мама. Она всегда все в смех переводила, и она вот эти острые углы всегда смягчала. Она не любит о себе говорить, но вот я вот так скажу, что она очень мудрая женщина. Мне понравилось, как он сказал о муже и жене. Муж – душа, жена его – лицо семьи. Все волнения души в лице видны. Коль жена всегда бодра и весела, значит, налицо счастливая семья. Но случится, что всегда грустна жена, значит, быть семье счастливой не дана. Вывод просто тут. Счастье женщине дарить – это значит самому счастливым быть. Ясно, чем богаче и щедрее душа, тем видней и озарение лица. Как тонко вот здесь вот уловить нужно, конечно. Я родила Асылбека в ноябре. Я когда уже выхожу с роддома, он уже с готовым свидетельством о рождении и с именем Асылбек уже показывает мне. Он сам давал имена, даже не советовался со мной. Это в память об отце он Асылбека назвал Асылбеком. Дочери он дал имя Мнаура, матери своей имя тоже. Я выхожу, он уже свидетельство о рождении готово с именем Мнаура. И я вот как келин, сноха же, да, нельзя называть имя отца и матери. И я поэтому Асылбека называю Коке, а дочь его называю Мика. К детям как он щепетильно относился. Ты мой кто? Я твой сын. Разум, гордость, Кукешка всегда говорит. А Мику возьмет на руки. Мика: дочка, любовь дорогая. Вот, видишь? Видишь, как они, говорит, сами научились разговаривать. Я говорю, да, классно, говорю. И он гордился, что вот так вот сын и дочка так говорили вообще. Прям на его лицо смотрела, он так прямо улыбка 6/9, как говорится. Он был хорошим отцом, что ни говори. Он вообще был балажан. Но он почему-то сына и дочь держал на уровне, на равных. И если сыну что-то делал, то и дочке. Если дочке, то и сыну. Он даже если брал на руки одного, то второго брал. Понимаете, вот. На одно плечо, на второе. Хотя я была против. Я всегда говорила, дочка, дочка, сын, сын. Сын старше, дочка младшая. Ты должен разделять, что она Агашка, она ему сестренка, все. Но он почему-то постоянно вот их на равных держал. Не знаю, у него свой взгляд на жизнь был почему-то. Мы с сестренкой, с Микой, воспитывались на равных условиях. То есть у нас не было младшей, старшей. Мы всегда, и мы поэтому часто с Микой в детстве относились друг к другу как равные, часто спорили, могли где-то подраться, ну, по-детски. Вот. И не понимали такого, что у нас не было там, старший, младший. Из-за этого, конечно, мы даже до сих пор иногда с братом очень часто спорим. Но сейчас я, конечно, стала уже помягче у него самой. Сейчас дети, тоже есть сын, дочь. И я уже на своем опыте все-таки думаю, надо было меня ругать и говорить, это твой брат старший, сенің ағаң, үндеме деп. Родительский комитет в школе же был раньше, да, всегда. И его избрали в школьный родительский комитет. Потому что он как бы старался быть в курсе, видеть, как дети там учатся, что, как у них знать. Отец заботливый. Я помню, что в футбол он мог выйти с нами поиграть. У него даже были кеды такие специальные. Вот в Берлике у нас возле дома была такая большая площадка. Он частенько выходил с нами, в футбол, пенал играл. Тоже соседи были. Маната Марна, у нее было 2 детей. Они есть, Жақсылық, Еркін. И вот они любили в шахматы играть. И мы придем к ним в гости, и вот мы все за столом сидим, а папы нету. Где папа? Он там партию шахматов играет с детьми. А думает, что дети, что там с ними играть? Смотрю, раз, потом сел. Так сидит, чешет голову, надо думать, оказывается, что с ними. И давай, ему стало интересно с ними играть в шахматы.
Даже вот иногда берет эту шахмат и идет к ним, чтобы поиграть с ними в шахматы. Вот. Кішкентай балаларды жақсы көретін бүлдіршіндерді. Олармен бәрін ұмытып, қонақта да отырып, балалармен кете салады. Кішкентай тәтті сәбилерді көргенде олармен полға жатып ойнайтын. Бірге баламен бала болатын еді. Бірге батпаққа түседі, бірге ойнайды, бірге секіреді. Өмірді сондай жақсы көретін кісі болғанды біздің көкеміз. Тағдыр неге сондай, өз немерелерін көрген жоқ. Очень жалко мне, что дети наши не увидели такого дедушку. Просто они лишились такого, вот я говорю иногда детям. Если бы вот он сейчас был, я не знаю, вы бы с ним, с вами бы их и во дворе на поле играл бы. Ну, знаю, вот много очень потеряли. Языком мог на место человека поставить любого. Вот, так скажет, знаете, языком. Вот, и вот он детям тоже вот, словом скажет, детям было понятно. Ну, это я могла там построже быть, где-то я с них требовала, потому что я знаю, все равно, если отец такой, я должна быть такой, другой. Чтобы дети все равно кого-то боялись. Иногда он защищал их от меня. Где-то я чересчур поругаю их. Кішкентай кезімде заттарымды, нәрселерімді жоғалтып жүретінмін әрқашанда. Сонда маған ешқандай бір сөз айтылған жоқ. Мен музыканы мектепке барып жүрдім. Домбыраға арнайы заказ беріп, папам домбыра алып береді. Домбырасы, футляры. Сонда мен осы домбырамды да жоғалтып алдым. Біздің айладымаға келгенде бірлікке мен ұйықтап қалдым. Сонда шопыр айғайлайды: ай, қызым, тұр, бәрі шықты. Мен шошып тұрып, жүгіріп шығам. И акаста домбырамды тастап кеттім. Сонда папам вообще ештеңе бір де сөз айтқан жоқ. Домбыра әлі көп аламыз, қызым менде жалғыз деп ұрысқан жоқ. Я запомнил его таким, знаете, как большим ребенком, что ли. Часто у него были такие повадки детские, немножко такие наивные, детские, искренние. Вот, у него не было как бы таких каких-то мыслей темных, да, он всегда все искренне делал. Припоминаю случай, когда вот мы жили еще в микрорайоне Берлик, у нас был дом, нам купили, вот на то время были такие приставки игровые, Дэнди, Сега. Вот он очень увлеченно играл эти игры, прямо вот, когда вот особенно вот ему нравилась игра Марио. Он внешне был сам похож на Марио, мы всегда тоже смеялись, у него тоже усы были такие же, вот небольшого роста, кудрявый. И вот он, когда этим джойстиком управлял, вот он часто вот он в подпрыжку сам где-то прыгал, вот, чтобы Марио допрыгнул. Вот он со стороны это выглядело очень так, как бы, наивно, смешно. И вы на меня не жартесь. Я сам первый раз их вижу, в смысле вот это. Я это организовал, мой коллектив, они едят. Эмоциясын шығара білетін адам, ұялмаған. Қуансақ қатты қуанады, секіреді, жерге де жатады. Жыласа бір жерге қатырып тұрып жылайды. Жүрген жері қызық еді енді. Ойын, күлкі, әрқашанда көңілді. Бізге келсе, хоть бір сағат болсын, қанша болса да ойнап, күліп, көрмейсің, что ол бала бір ренжіп, нетіп отырған. Своей вот этой экспрессивностью, такими вот движениями, вот плечами, когда он что-то говорил, жестикулировал, он напоминает таких персонажей, как Луи де Фюнес, такой актер был такой. Вот он, если вы фильм посмотрите, вот такой прям эмоциональный был, все такое искренний, правда, такой живчик. Вот папа такой же у нас был в этом плане. Кішкентай кезімде мені жиі концерттерге апаратын, алып жүретін, қазақ эстрадының жұлдыздары келсе. Сонда да концертте де, концерт залында өзіне назар аударады. Кісілер жай ғана осылай шапалақ соғады, папам тұрады, осылай отырады. Барлық кісілер қарайды, не қылады мынау кісі қазір. Сосын жай шапалақ соқпайды, осылай қолын ұстап қатты шапалақтайды. Мен сонда кішкентай болып ұялатынмын, папа отыршы деп. Әртістің еңбегін осылай қолдайтын. Мұсахан кішкентайынан өзі әкем сияқтайды. Шешен, сөзге шешен, ақын, баянмен жүретінді, өлең айтатынды. О, шаршамайды, баян ойлағанда шаршамайды. Бір рет Бурабайға барып, бізге Монғолиядан қонақтар келді. Тағы да бардық Бурабайда баянын. Ұлан қадасын шығарып, бәрі елдің бәрі бұлай қол соғып.
разы болып бізге. Жалаң аяқ неменемізбен, компаниямызбен билеп жүрген. И для меня было удивительно, как он на нем играл. Во-первых, он сам наш папа был мелкий, немножко щупленький, а баян, гармошка, они такие достаточно такие увесистые, тяжелые. У меня всегда складывалось впечатление, что папа как-то сливается с гармошкой, становится одним целым, потому что она же гармошка такая подвижная сама, и у папы всегда вот плечи такие были подвижные. Так, когда вот играл вот на гармошке, он ее и так растягивает, и так растягивает. И меня прям поражало, как он сливался с ней, как он был в один целый, и какие оттуда звуки выходили необычные, такие прям как целый оркестр. Тағы да айтады қазақта, жеті қырлы бір сырлы деп. Мұсахан сондай жан-жақты болды. Біздің үйде, өзіміздің үйде, әкемізде үлкен баян тұрған. Енді балаларға үйренеді деп алған қой, бірақ ол баян ешкім үйренген де жоқ, сол тұрған қалпында бәлен жыл тұрды сол. Мұсахан келіп, сол тойда баянмен өлең айтып, билеткізіп, сонда әкем менің папамның риза болғанын, мен ойлағам, мынау баянда сәсім дыбыс жоқ шығар деп, бұның дыбысы бар екен. Сондай прям өте риза болды менің папам. Көкем әрбір тойды, отырысты, жиынды бір той думанға айналдырып жүруші еді. Оның ерекшелігі жаңағы құр әңгіме айтып отыру емес, өлең айтып, кімнің қандай таланты бар, кімнің қандай өнері бар, соны әрқашан ашып, соны көрсеткісі келді. Сонда жаңағы біздерді отырғызып қойып, біз ет жегімізге батса, көкем қосылып ән айтайық деп, бізге ән айтқызып, ән айта алмайтындарын тұрып билеңдер деп, бәрімізді сондай бір қуантып, сондай жақсы отырыс болған. Он очень много песен знал. Вот всегда у него баян с собой, мы поем. Он очень радовался, когда я женился, я помню. Самый веселый гость на моей свадьбе был он. Он такой искренний, открытый человек. Мерекеге Ақтілек Мұсахан Асылбекұлы. Құрбы құрдас достарым, аға, іні, жас кәрім, мерекемен құттықтап, мен бір өлең бастадым. Қарсаныңда мейрамның айтатын бар ақ тілегім. Құлақ сал үлкен кішіңде, тілегіме бұл менің. Бейбіт күн төгіп шуағын, аспанды бұл шалмасын. Қарғыс атқан сым соғыс, қайтып енді болмасын. Жасыл желек жас сәби, өспей жатып салмасын. Аналардың жүрегі қасіретке толмасын. Шуағын төккен шатты күн, ешқашан енді сөнбесін. Ракета болып сұм өлім, төбемізден түнбесін. Сөнбесің десен бұл өмір, бірігіп барша, жас кәрің. Қорғайық соғыс өртінен, бейбітшілік аспанын. Еңбектен тау бақытын таса берсін жастарым. Жеңіссең соң жеңіске аса берсін жастарым. Елімнің артып мерейі, бір бақытқа бір бақыт, ұласа берсін жастарым. Болашаққа жылдарға үміт арту, арынды ақ, бірақ есте сақтайық, бақытты қылу әр жылды адамның өз қолында. Он всегда, когда что-то ностальгия, он берет баян и играет, и поет песни, и играет, растягивает меха. Частушки хорошо пел, с Аташкой вместе. Он подыгрывает, а папа Марко. Талия, как у моей Натальи. Если не было талия, значит, это моя Валя, говорит. С Аташкой они там вообще хорошо посидят, потом, давай. И танцы тут начинаются. Он в присядку на баяне играет, меха раздвигает, а у нас папа был, он тоже присядку, они вдвоем с этим. Ой, вообще, тут было это, кино можно было снимать. Ауылға келгенде көршілер айтатын, қайнатасы мен күйеу баласы бірдей екен деп. Екеуі сырын айтатқанда үйді бастарына көтереді.
папам кеткенде 16 жасымда болдым. 16 жасымда білмеймін, өмірді түсінбейтінмін, жаман жақсылықты айыра алмайтынмын. Папама адамға құсап мен қараған жоқпын, қандай адам екен маған бәрібір болатын. Қазірше мен оны адам құсап танып отырмын. Оның жұмыстарын, шығармашылығын оқып, қандай адам болған екенін мен жаңа ғана түсініп отырмын. Қандай терең кісі болды. У него в этом смысле был природный дар в музыкальном смысле. Мне кажется, если он свои способности развивал в этом направлении по музыке, мне кажется, он очень хорошим композитором был бы. У него была душа поэта. Истинное счастье, мне кажется, он получил бы, если бы он ушел полностью, наверное, в творчество. И не просто как творческие люди там пишут для себя, а вот именно он был услышан, чтобы он получил это признание. Вот тогда я думаю, что он действительно обрел бы уже полностью абсолютно, да, был бы счастлив, да. Мұсақа марқұмды 8 қырлы бір сырлы, бұлайша айтқанда сер деп атауға болады. Ол кісі мықты ақын болды. Ол кісінің бір екі өлеңіне мен ән жаздым, музыка жаздым. Аққан жұлдыздар деген ән бір жай өз даусыммен орындап берейін. Мен әнші емеспін. Ән жазатын осындай өнерім бар. Сөзін ол кісі жазған болатын. Соны орындап берейін. Құрбандарым елінің намысы үшін қиған жаным азалып бүгінгі күн еске алады жалғаған істеріңді туғандарым. Он всегда, делил. Он говорит, друзья, друг, это 2-3 друга, если остальные, говорит, приятели. У него был друг Гусман Наурузбаев. Он тоже марком, он рано ушел из жизни, но вот до сих пор в памяти их общение, их дружба. Именно их эта дружба Мусахана и Кусмана была ни на какую дружбу не похожа. Они обнимались, они подолгу разговаривали, ночами сидели, что-то обсуждали. Они вместе плакали. От чего они плакали, я не знаю, но они плакали, все время плакали почему-то. Они нас не посвящали в это, потому что у них своя какая-то такая была дружба. Потом ложились спать они завязывали друг другу майку, чтобы один раньше другого не вставал. Потому что они должны были все делать вместе. У них такая дружба была. Сондай ойлар келеді маған. Оның заманы емес, Совет үкіметі. Менің ойымша, оның заманы пушкинские времена. Жуырда ғана бір хатын таптым. Жолдасы болды папамның, менің кіндік әкем Осман аға. Олардың перепискасын оқығанда мен таң қалып отырмын қазір. Қандай манерде олар бір-бірімен араласты. Қандай құрмет, сый-сыпат араларында. Сөздері қандай. Соны оқысам, бір айтамын ғой, бұл сол заманның кісілері секілді. Усман, он музыкант, а Мусахана стихи. У них есть несколько совместных песен. За ночь не могли сочинить какую-нибудь песню. Не было такого, что приехали, покушали, спать легли. А это всю ночь музыка, всю ночь разговоры. Если бы они сейчас были вместе, наверное, горы бы свернули. У Гусмана есть такая песня, он посвятил ее своей жене Жахсылык Акуменом. И мы всегда с Мусаханом пели эту песню.
Вот сейчас попробуй, мама, попроси, она, конечно, не будет петь. Я даже удивлена просто, когда я видео эти смотрела, где мама поет. Я говорю, мама, ты так поешь хорошо, еще и на казахском. Он был патриотом своей родины. Везде поощрял, кто на казахском разговаривает, даже ребенок какой-то или кто, то конфетку даст, то деньги, молодец. Ну, своих детей отдала в казахскую школу. Бізде үйде болсын, машинада жүргенде әрқашанда қазақ әндері ойнайтын. Асханаға барамыз, мысалға ресторанға барамыз, кафеге барамыз. Басқа ұлттың музыкасы ойнаса, ерінбейді, администрацияға барып, қазақ әнін қосыңызшы деп. Олар бізде жоқ деп айтады. Сосын машинаға барады, өз кассетасын алады, қосады да, сосын ғана уже тамағы барады. Қазақтар қазақ сөйлемесе ол кісі бәріне бір нотация оқып жүретін еді кезінде. Біз айтатын едік, аға, сізге керек пе осы қазақ сөйлемесе сөйлемей ақ қойсын деп. Бір әдеті бар еді, столдың сен саусағың болып қатты тұратын еді, мен ойлайтынмын, ағайдың саусағы қалай ауырмайды деп. Вот он безукоризненно знал казахский язык и безукоризненно знал русский язык. И он мне сказал случай, когда он учился в Свердловском юридическом институте, там всегда вопросы возникали. Ну, там была диаспора наша казахстанская, учились студенты. И вот у них трения были с русскоязычными одногруппниками. И везде всегда их на место ставил именно своей безупречностью казахского языка, фольклора. Он был худощавый, он был небольшого роста. Но когда он начинал вот эти вот споры, дебаты, баталии, можно назвать, те поражались потом вот эти все люди. И всегда он выходил победителем, потому что у него вот это казахша намысы, у него было очень развито, обостренное. Ана тілім мақтанышым, орысым. Елдігімнің, өрлігімнің сырысың. Сәбилердің балдай тәтті тілісің. Аналардың нәзік бесік жырысың. Шабытымның тауысылма сен қорысың. Өзің менен кеңер ой өрісім. Ана тілің сүю әрбір адамның. Қасиетті азаматтық борышы. Өнерімнің, өлеңімнің бірісің. Өмірімнің өзегісің, нұрысың. Ана тілі өзіндік жоқ жадардың. Азаматтық адамдығы қорысын. Он очень хорошо разбирался в казахской истории. Он очень разбирался в предыдущих этих поколениях, которые что-то сотворили. И вот он действительно был, вот, у него было такой патриот, можно сказать. Вот, как человек, он действительно был патриотом. Мұсақан Асылбекұлы марқұм туралы айтатын болсақ, ол кісі өте адамгершілігі мол, ұлтжанды азамат. Ұлтжанды дейтін себебім, шеттен келген жаңа қандастарды, ағайындарды бәріне қол ұшын беріп, көмектесіп, жағдайларын сұрап, көмектесіп тұрды. Сосын өте қайырымды жігіт болады, ол кісі, өте қайырымды кісі болады ол. Мы переехали в совхоз, там же, в этом же районе, там тоже его пригласили юристом, сказали, хорошую квартиру дадут. Ну, и он взял, согласился, и мы переехали туда. Вот это Даукара, Сарсимбайға, оттуда. Жаңа ғана институтты бітіріп келген жас маман Даукара ауылына, Қазақстан совхозы болатын ол кезде. Заңгер деген қызметке келіп орналасты. Өте білімді, білікті азамат болды. Келген күннен бастап десе де артық емес. Өз қатарлы жастарды маңайына жинап, дос, жолдас болып, қатты араласты. Олар да Мұсаханды өте жақсы сыйлады. Сол өз қатарлы жастар біз сықылды. Ол кезде біз енді Әжептәуір жігіт ағасы болып қалған кезіміз. Мұсаханнан мен 8 жас үлкенмін. Сол бәрімізді баурап алды. Оның ішінде менің қарындасым Қымбат Күзембайқызы мектептің директоры болып істейтін сол кезде. Екеуі құрдас, бір жылғы, сол бірімен бірі кереметтей жолдас болып кетті. Екеуінің әңгімесі таусылмайтын, глобальный проблемалар шешуге тырысып, осы екеуі спорласқан кезде мен таңғалып отыратынмын. Осыларға не көрінді екен мыналар? Осыларда спордан басқа ештеңе жоқ па? Сол әлгі бірін-бірі түзетіп, бірін-бірі
жетіспей жатқанын жетістіріп, содан кейін барып екеуі қарқылдап келетін артынан. Ай, біз біраз жерге барып қайттық осы. Сол проблемалардың бәрін шешуге біздің уақытымыз жетер ме екен, жетпес пе екен, жағдай қалай өзгерер екен деп таңғалып отыратын өздері. Содан 3 жыл қызмет атқарды. Одан кейін өздеріңіз жақсы білесіздер, Совет одағы ыдырап тарады. Совхоздарда да ешқандай мән қалмауға айналды. Как раз это такие времена были, помните, времена перемен, распад СССР шел. Мусахан, он же предвидел все это, и он же тем более юристом работал. И он говорил, давайте парторга сами будем выбирать. И там его поддержали, и они там выбирали парторга. Но это, знаете, же не нравится руководству, там, директором, туда-сюда. Потом познакомился с Жанатом Касымовым. Шло становление независимости. Это гражданское движение «Азат» было. И они вот в этом гражданском движении стали, это, как говорится, участвовать вот в становлении Казахстана. 90-шы жылдардың басында еліміз тәуелсіздікке қолы жетіп, сол жылдары Мұсаханмен таныстық. Біз мынау азат қозғалысы болды басында. Содан кейін бізде мынау республикалық партия болды, РПК деген. Сол РПК-ның облыстық төрағасы мен болдым да. В то время советское, любые какие-то активности за казахский народ, они расценивались как против советской власти, да? Это было как бы смело очень проявлять себя. Содан кейін Алаш үні газеті болсын, мінеке шығарған. Содан кейін білім және өнер, 90-шы жылдары біз осында газет шығардық. Содан кейін шығыс спорт өнерлері деген газет шығардық. Осы газеттерде Мұсахан жалпы қаламы жүйрік болған. Ол өлең де жазған, мақала да жазып жүрген. Вот еще когда он учился в России, одни из предложений по экономическому изменению СССР, он, будучи студентом или молодым человеком, отправлял туда, чтобы на уровне правительства принимали такие. То есть он человек в такой активной позиции. Не был таким, ждет с неба что-то, да, а сам пытается какие-то моменты привнести. Хотел сделать людям лучше, что-то изменить в их жизни, чтобы жизнь улучшалась. Его вот эта активность, его неравнодушие, его патриотизм, вот такие вот черты характера, которые свойственны вот именно Мусаке, о нем можно так сказать. Когда в город мы переехали в 92 году, Мусахан работал у Жаната, потом Нацбанк юристом устроился. Как раз в такие времена там зарплату вовремя давали, знаете же. И устроил меня там. И я там работала, мыла полы. Прям все завидовали, что я в таком месте работаю, вижу зарплату. Потому что люди с высшим образованием такие сидели без работы в те годы. И вот так мы, как говорится, выжили. Потом он с Нацбанка уволился, я продолжала работать. Он ушел в частный Тимирбанк. В 1993 году пришел в Тимирбанк в городе Кокшетау. Познакомился с ним в 1994 году. Можно сказать, что он стоял у истоков создания юридической сферы в банковских системах. Потому что в 90-е годы банки только открылись, и в это время у нас появился Мусахан. Благодаря этому мы с ним познакомились, потому что работали вместе. Темірбанкта заңгер болып жұмыс істеп жүрді. Банктың атынан барады ғой, сенім хатпен. Соттардың бәрі айтатын еді: пожалуйста, пусть придет другой юрист, только не Мусахан Асылбекович. Настолько он был грамотным, ломал все решения суда, которые выносили первая инстанция. Потом он открыл свое юридическое учреждение «Казы». Он в то время начал создавать, я помню, третейский суд. Он сказал, я думаю, что это такое? Он говорит, когда ты выступаешь между двумя организациями, которые не могут найти законное решение, ты выступаешь третьим и выносишь решение. То есть не всем надо идти, обращаться прямо в суд, все вот эти ступени проходить. А он, я говорю, даже классно, то есть вот первые несколько лет, я сколько помню, 2-3 года он занимался именно вот этим третейским судом.
Законом Республики Казахстан от 14 июля 1997 года был введен частный нотариат. Мусахан Асылбекович стал одним из первых частно практикующих нотариусов по оказанию квалифицированной юридической помощи путем совершения нотариальных действий. И он сразу же после выхода этого закона поехал в Алмату на сдачу экзамена. Он сдал экзамены и целый год, понимаете, аж в 1998 году, в августе месяце он получил лицензию. Мусахан постоянно звонил в министерство, узнавал, почему идет задержка уже год. Даже написал письмо без уважения к министру юстиции, что если так сам министр юстиции поступает, не исполняет свои законы, что спрашивать с других министерств. Когда он звонил, уже там спрашивали, это звонит тот, кто без уважения написал. И все-таки это все равно, мне кажется, все равно послужило сдвигу получения лицензии. В августе месяце он получил лицензию, и в сентябре месяце он уже открылся. У него были большие претензии по поводу того, что у него фамилия Асылбеков, и у него лицензия 65-я. А у меня фамилия Бегаль, и у меня лицензия 64-я. Он все время пытался выяснить, почему так произошло, как это так, почему это ты вот вперед меня в твоей лицензии. И с Мусаханом Асылбековичем по этому поводу всегда шутили. Я говорю: Мусахан Асылбекович, вам надо было меньше писать министру юстиции письма без уважения. Поэтому это, говорю, маленькая, наверное, месть была. Министерство юстиции вам. Большим и заслуженным уважением к Кокштау пользуется нотариальная контора Мусахан ИК. Ее основатель и душа Мусахан Асылбекович Асылбеков. Он был первым в нашем городе основателем именно частной нотариальной конторы. Тогда, в 1998 году, такое казалось невозможным. Поначалу было недоверие со стороны соответствующих органов и клиентуры. Однако к первому частному нотариусу пришли самые опытные в Кокшетау специалисты, юристы, пришли и поверили люди. Все увидели, что у Мусахана ИК работают без проволочек, грамотно, быстро, с большим уважением к посетителям. Независимо от того, что у меня к тому времени было 2 высших юридических и экономических образования и солидный стаж работы в Национальном банке, наступил однажды день, когда я остался без работы. После обеда, уходя от последней работы, я зашел в мечеть и искренне, отчаянно молился Богу с верой, что Бог мне поможет. И действительно, следующий день начало совершаться чудо в моей жизни. Следующим же утром я уже работал в коммерческом банке. Набрал опыт, набрал капитал определенно. А когда в 1997 году в июле вышел закон о нотариате, где было указано уже как альтернатива государственному нотариату частный нотариат, я окончательно решил заниматься частной нотариальной деятельностью. Мы сейчас находимся на улице Абая 128. Это наш офис, который открыл папа в далеком 99 году, который по сей день существует. Он назывался Мусахан ИК когда-то. Сейчас уже в рамках закона нельзя вешать вывески и названия, поэтому просто нотариус. Сейчас мы попали в это помещение, которого не было, когда купил папа. То есть, получается, офис начинался у нас вот прямо отсюда. Вот здесь была улица, здесь были деревья. В общем, вот это все уже мама. Здесь у нас пристройку вот это все здесь делала. Этот ремонт в каком году, не знаю, лет 7, наверное, назад делал по проекту брата Асылбека. До сих пор люди приходят и говорят: шикарный ремонт. Вот это зал ожидания. Здесь клиенты ждут в своей очереди. Вот сейчас все кабинеты немножко поменялись. Изначально, когда при папе еще, его кабинет там находился. Сейчас у нас там архив. Здесь находился папин кабинет. Вот. Здесь сидели папины. У нас вот на то время у папы были отдельно операторы, которые набирали текст
архивариус здесь сидел и операторы, то есть наборщики текста. Вот здесь вот сидели его помощники. Сейчас это кабинет мамы нашей, Бахыт Кабдусалямовна. Раньше здесь сидели 3 помощника. Алла Николаевна, Жилдержанна, Елена Владимировна. Так, вот у мамы здесь такой уголочек памяти. Вот это та самая ленточка, которую перерезал папа, когда открывал офис. Здесь его вот. Это знаменитое его письмо, о котором, наверное, мама подробнее потом расскажет, да? С подписью. Можете обратить внимание на подпись. Нашумевшее письмо. Вот его грамоты, сертификаты. Даже небольшой уголочек. Так, ну это машинки печатные, на которых работали помощники папины. Здесь вот его штампы сохранились, вот это его помощники. Вот. Сулеймена Жилдержанна, Кучерова Алла Николаевна. Вот эта машинка, она не рабочая, не для работы, это его личная машинка, которую он купил себе домой, да? Такая на тот момент знаменитая, такая популярная, да, на которой я осваивала навык печатания. Моя первая машинка, я втихушку от родителей дома печатала. Она до сих пор работает, я ее включала, она до сих пор работает, да. Ну, здесь его документы, все мы сохранили, мама все хранит. Вот, было 80 лет юстиции. Нотариусқа барғанда, мен есімде бар, таңертең 5-6-та барып, бірнеше адам отырса да, соған барып 9-ға дейін күтіп тұрамыз ана жерде. Жазылып, нетіп. Оның мотивациясы, ол айтып жүрген, мынау дұрыс емес. Елге қызмет көрсету үшін, ол мынау мен жеке болам, ақша табам деп, оның бірінші орында болған жоқ. Оның ең нақтысы, мынау дұрыс емес, мынау да. У него уже была команда, взял он их, свою команду из государственной конторы, они все работали нотариусом в госконторе, он их пригласил к себе, потому что у них было имя у помощников, которые работали у него, и они были своя клиентура. Мы его предложение приняли с благодарностью, и он пригласил вот Жаудар Ержанну Сулейменову, Борисенко Надежду Федоровну, Елену Владимировну Липскую, Галину Кажубаевну, Пономареву, вот, так, и я была Кучерова Николаевна. Вот. После того, как он нас пригласил на работу, он дал объявление в газете «Любимый город» со всеми нашими фамилиями и со всеми нашими фотографиями. И поскольку у нас в государственной конторе были наработанные клиенты за долгие годы работы, все эти клиенты сразу же пришли к нам в эту частную контору, и мы начали работать. Нотариальную контору, которую назвали Мусахан и К, в шутку мы назвали Мусахан и Кучерова. Да, это так уже повелось у нас, и с легкой руки получилось, вот я у него был помощником по общим вопросам. Без юридического образования практически, помощник по общим вопросам. Тогда я учился еще в сельхозинституте, вот. И получается, вот этот офис, в котором сейчас мы находимся, идет съемка, мы с ним искали, нашли, приехали сюда, зашли первые и видели это все. И как бы вот он выкупил этот офис и здесь организовал уже деятельность помощниками. Когда я, помню, первый раз увидела Мусахана Асылбековича, это, знаете, был такой яркий, такой харизматичный такой человек, от него такая шла энергия. Не каждый бы, наверное, решился на такой, но Мусахан Асылбекович такой был решительный, у него глаз горел, у него столько было идей, столько энергии, столько новых интересных предложений. Первый день открытия нашей конторы, столько народу было, хорошо, я помню, очень этот день. Столько сделок было, столько все вообще воспоминания такие о нем остаются очень хорошие, положительные. Этот человек был такой веселый, жизнерадостный, простой. Например, ко мне он обращался всегда «Апаса». Я хорошо помню это. «Апаса» на «вы». В общем, он всегда останется в сердцах нашим. Хоть сколько лет пройдет, все равно мы его вспоминаем каждый раз. Помню первые свои суды. Но нет у меня практики вообще еще. А он такой вот еще и порывистый же, да, вот он был. Все ему надо было быстро сделать вот так вот. И вот я первые заседания, помню, что-то такое сложное, там оспаривание наследства было. Я со слезами стою на первом этаже возле этого, возле суда. Я говорю: Мусахан Асылбекович, я не пойду. Он меня, ну-ка, встряхнул так, ну-ка, давай вперед. Ты когда учиться собираешься?
как котенка, говорит, брошу в воду и смотри, как я себя веду, точно так же и учись давай. И вот то же самое, именно как в суде себя вести, как защищать интересы и так далее. Это все давал он мне. Вот в тот период, когда мы только начинали, это был первый нотариус в городе Кокштау, естественно. Даже в налоговой службе еще никто не знал, как считать нас, как наши считать доходы. И помню, Мухтар Искендиров был такой начальник какого-то управления, который курировал вот именно, наверное, предпринимателей города нашего. И он говорит, первые дни, первые 2 месяца, он говорит, почему вы не улучшите госпошлину в казну государства? И Мусахан Свифкович ему говорит, вообще-то, говорит, вы, говорит, сперва почитайте законы, а потом, говорит, ко мне обращайтесь. А вообще он хотел сразу прийти с проверкой. Мусахан Свифкович сказал, я знаю свои права, через полгода, пожалуйста, welcome. А сейчас, мол, не тревожьте меня. Проходит полгода, и сразу же к нам приходит проверка с налоговой. А Зазуля Вера говорит, ну, говорит, попробуй, если хочешь остаться без штанов. Наталья Петровна, да? Да, она говорит, это, потому что, говорит, это такой, говорит, юрист, который, говорит, знаете, говорит, он сейчас, говорит, нам вывернет тут все. И я тогда поняла, вот, что он действительно юрист от Бога, потому что, знаете, знать вот так вот, ну, и не только свой нотариат, но и налоговое законодательство в то время, оно было не такое налаженное, как на сегодняшний день. Он не боялся начальства, да? Да. Министр перед ним стоит, или поставь, наверное, президента, он высказывает то, что у него на сердце лежит. Он никогда не прогибался. По области начали осуществлять нотариальную деятельность другие частно практикующие нотариусы, и возникла необходимость по созданию общественной организации, объединяющих всех частных нотариусов. Мусахан Асылбекович был очень энергичным человеком, обладал организаторскими способностями. С первых же дней он начал принимать активное участие по созданию нотариальной палаты. Так, 30 июня 1999 года образовалась территориальная нотариальная палата на тот момент Кокшетауской области. Безусловно, его коллеги, частные нотариусы, избрали его своим лидером. Он стал первым председателем территориальной нотариальной палаты нашей области. Вот его удостоверение, он был первый председатель территориальной нотариальной палаты Куманской области, удостоверение председателя нотариальной палаты. Вспомните, да, сколько помощников у него поменялось, потом все уходили и открывали собственные конторы. Мы ему говорили, это же ваши конкуренты. Он нет. Я хочу, чтобы люди росли. То есть у него вот так, даже зависти такой или чего-то в душе такого темного ничего не было абсолютно. Как председатель нотариальной палаты он всегда защищал интересы своих нотариусов. И вообще он добрый человек, да? Вот. Но что касается защиты своих этих нотариусов, и вообще что касается закона, он был неумолимый. Он мог дойти хоть куда, хоть до Верховного суда, свою, как говорится, правду, что он знает, что это все на законном основании, и он всегда добивался. Помимо законотворчества, Мусахан Асылбекович принимал активное участие в благотворительности, взял шефство над домом, детским приютом, помогал детям-инвалидам, помогал мечети. Однажды моя соседка узнала, что я работаю в этой компании, тогда говорили Мусахан компании по всему городу. Журналиста она была, Люба Дубровина. Она стала так его восхваливать. Пришла, говорит, к нему за спонсорской помощью. И он вытащил деньги, какие были, все, без всяких протоколов, без всяких расписок. Такой был человек. Он всегда ко всем подходил с такой душой, с таким вниманием выслушивал и старался всегда всем помочь. И даже я помню его слова, он говорил, мне очень трудно сделать выбор, когда стоит закон, выбрать между Аллахом и законом. Мне очень тяжело сделать выбор, потому что я юрист, я должен соответствовать букве закона, все делать правильно. Но я прежде всего и человек.
Поэтому все, что мог, он помогал людям. Он не был богат деньгами. Он был богат душой и своим сердцем. Был очень веселый. Играл на баяне, всегда нас собирал и как-то хотел обустроить наш досуг. Приглашали, мы собирались и в кафе всем коллективом. Ну, в общем, не только работа у нас была, мы как-то и собирались вместе. Поэтому хочу сказать, что побольше было вот таких людей, как Мусахан Асылбекович, на нашей земле. И был бы мир, конечно, светлее и добрее, и теплее. Ну, на моей свадьбе вот весь коллектив присутствовал и разыграл тамада такую сценку. Шампанское, бутылку шампанского, лот, аукцион. Сторона невесты, сторона жениха. Ну вот Мусахан Асылбекович, это сторона, значит, невесты. И там цены предлагали, я уже не помню, там за сколько-то, там последняя цена Мусахан Асылбекович как задрал, что уже все конкуренты все отстали. И выиграл шампанское. И он сказал, говорит, это, говорит, это не я, как сказать, потратился. Я, говорит, за такую-то сумму, говорит, я рекламу сделал. Тут 200 человек сидят, говорит, и рекламную акцию провел, говорит. Потому что там начали кричать: «О, Мусахан Ика выиграла». Он еще очень часто говорил, когда мы с ним организовывали палату нашу Акмолинскую, когда мы отделялись от Северо-Казахстанской. Я, говорю, первым делом я предприниматель. Вот тут я предприниматель, а потом я нотариус. Я говорю: нет, Мусахан Асылбекович, давайте мы нотариусы, вот вы сначала будете с этой стороны. Он всегда говорил: у меня лицензия с двух сторон. Здесь я ИПшка, а здесь я нотариус. Мы его всегда поправляли: нет, Мусахан Асылбекович. Он мне говорил: Бахыт, учись, закончи юридический и будешь работать нотариусом. А я уйду в бизнес. Его больше интересовал бизнес. Это нотариусом это сидячая работа, постоянно сидеть надо на работе. А он такой человек, как говорится, движняковый, энергичный. Ему нравилось ездить куда-то, что-то делать, все. И я поступила в Аделет, закончила его в 2003 году. Бақыт жеңгеміз диплом алды. Ол кезде ұялы телефон жоқ, мен көкеме звондадым. Көкеге қайырлы болсын, жеңгеміз не диплом алыпты ғой деймін. Бала сияқты қуанды. Сонда өзін кететін сезген адам сияқты болды ма? Бала сияқты қуанып маған: ой, рахмет, рахмет. Гүлбаршын, сен білесің ғой, мен осылай конторда отырып жұмыс істегенді ұнатпаймын ғой. Бақытқа бәрін тапсырып, өзім басқа бір саламен жұмыс істегім келеді. Сен білесің ғой, мен отырмаймын, отырғанды ұнатпаймын ғой, мен не конторда деп. Сөйтіп маған керемет қуанып қалды көкем. Мы собирались вместе с ним ехать на экзамен, чтобы я сдала экзамен на нотариуса. Но вот 23 июня его не стало. Но я потом собралась, как говорится, с силами совсем и поехала сдавать экзамен уже в Караганду. И 26 декабря 2003 года я получила лицензию. Так, вот в этом кабинете сейчас сижу я. Здесь когда-то сидели юрист и бухгалтер нотариальной палаты. Ну, сейчас занимаюсь своей деятельностью нотариальной. Пошла по стопам родителей. Мне папа всегда мечтал, всегда у меня была как бы предопределена моя судьба. Он мне говорил: вот 9 классов закончишь, пойдешь юридически, будешь юристом, сядешь вот нотариус. Вот я сижу. Сижу эти дни и разбираю папин архив. Не маленький архив. Вот сижу и разбираюсь в бумагах и заново знакомлюсь со своим папой. Мне вот с детства говорили: папа юрист, мама юрист, и ты тоже юристом будешь. Как-то вот, не знаю, ну, мне нравится моя профессия, потому что как бы звучит так вроде бы нотариус, так все серьезно, строго, а на самом деле люди к нам приходят, и мы даже здесь как психологи работаем, люди нам приходят и свои проблемы изливают души, и мы помогаем. И я когда вижу, что я человеку помогла в какой-то ситуации, люди тебя благодарят, и вот прям становится хорошо, что как бы вот ты делаешь какое-то благое дело. Вообще я удивляюсь, 20 лет прошло, ко мне вот клиенты приходят же разные, и, ну, они видят отчество тоже, да, и 20 лет прошло, но они помнят очень много. Вот, я не знаю, вот очень часто вспоминают папу хорошим словом всегда. И я всегда еще удивляюсь, ну как 20 лет можно помнить человека, который тебе не родственник. И, конечно, приятно, и в то же время чувствуешь ответственность всегда. Мы с детства всегда с братом чувствовали ответственность, что у нас папа такой уважаемый, такой положительный, и тоже пытались всегда и до сих пор соответствовать.
аяғынан тік тұрғызғаннан кейін нотариальный контораны жолдасы Бақытқа тапсырып, өзі басқа жоспарлармен айналысқысы келді. Оның алдына қойған мақсатының біреуі мал шаруашылығымен араласпақшы болды. Осы Көкшетаудан алыс емес жерде лесхоз болды, содан баз алды, біраз мал алды алдына. Соларды өсіріп, өндіріп, арман қарай жалғастырамын деді. Көкем ол бір саламен жүре бермейді, ол қорқпайды ештеңеден. Біз бір жұмысқа кірсек, енді сол жұмыста енді жалақысы жақсы болса, жылы жер болса, шықпай жүре бергіміз келеді ғой, ол оған қарамайды. Бір жерде істеді, шығып кете береді, бір жерде істеді, шығып кетеді. Одан басқа тағы бір планы болды. Орта білім беретін мектеп ашпақшы болды. Жай ғана мектеп емес, ол мектеп математикаға дарыны бар балаларды осы облыс бойынша жинап, интернат қылып ашып, сол жерде балалар жатып оқитындай жағдай жасамақшы болды, өзінің қаражатына, өзінің ақшасына. Чем только он не занимался, да, и мы тоже помогали. Птицеферма была, помогали. Медом занимался, помогали. Когда он животноводство развил в Зеренде, помогали. Талантты адам жан-жақты талантты болады деп айтады ғой. Сол папамның бизнестегі таланты болған. Қазір бізде служба такси бар, летниктер толып жатыр, курьерская служба толып жатыр, индрайвер, Яндекс такси. Осыны папам 20 жыл бұрын айтып жүрді. Сонда папамды естіп, біреулер орысша айтқанда ему делать нечего, что ли, не айтып тұр, қайдағы такси, кім ақша жұмсайды сол таксиге барып. На то время вот все окружение его, все как бы не понимали его. Вот я вот помню, много кто говорил, что вот они его не понимали, когда он предлагал им всякие варианты там по бизнесу, там что-то еще сделать, там, да, реализовать. Они как бы очень долго сомневались, думали, тем более время было такое не совсем понятное. Біз қазір Бірлік шағын ауданына бара жатырмыз. Біздің үйіміз папамның ең бірінші өзінің үйі. Сол еске алуға бара жатырмыз. Сол Бірлікте біздің апамыз тұрады. Көкшетаудан 7 километр қашықтықта орналасқан Бірлік. Қазір уже үлкен аудан болып кетті. Біз көшкенде сол жылдары шағын болған еді. Тіпті дүкен де болған жоқ сол ауданда. Сосын біз көшкенде папам дүкен орнатты сол ауданда, Бірлік деген. Қазір сақталды, қазір көреміз. Міне осы дүкенді аталарың салды, Бірлік дүкені. Осы дүкенде мен де жұмыс істедім. 12-13 жасар болып саттым, дүкенші болып. Осы ауданда дүкен болған жоқ. Азық-түлік сатып алу үшін тұрғындар қалаға баруға мәжбүр болды. Сонда папам көшіп келгенде сразу бірден ойына келді. Осы жерден азық-түлік дүкенін ашу керек екенін. Люди ездят, говорят, в город за хлебом, за молоком. Если в 9 там не привезли с собой ничего, все, потом не выйдешь, автобуса нет. Ну, конечно, построил магазин, открыл, все устроил и пошел дальше свои дела делать высокие. А мама села на пирожковоз с водителем, поехала на рынок, и вот так и осталась. Она вот сама лично с тетрадями, вот этими всеми всегда ходила, ревизия, закупалась там, привозила. Вот это прям полностью на ее плечи легло. Это я вот очень хорошо помню. Қазір уже кішкене үлкен болды, по-моему, біз емес уже жаңа иелер осы кішкене кеңейтті үшін. Так мен осылай тұрдым на жақта, нан сатып. Вот здесь прилавок был такой маленький. Ну, чужие здесь никто не работал, все наши родственники, папины племянницы. Я днем стояла, вот, все свои здесь работали. Дүкенге шыққанда мне сразу біздің үйіміз көрініп тұр. Когда вот даже папа стал тем, кем он стал, в городе, у нас в небольшом маленьком городе, это был прорыв. Как сейчас бы не прозвучало, что может как хвастовство, но папа реально, он в нашем городе был миллионером, стал. У нас всегда были водители, у нас всегда была домработница. Он всегда говорил, деньги должны быть в кругообороте. Я кому-то плачу, эти деньги идут туда и возвращаются ко мне. То есть сейчас это очень актуально, на то время, конечно, это не так было популярно, вот, но он всегда говорил, деньги должны крутиться, деньги должны работать. Сейчас в наше время проводится множество всяких тренингов, есть коучи, да, тренера, потом есть всякие понятия такие, как аффирмация, визуализация. Я вот нашла у папы письмо, оно было точно до 97 года, потому что в письме пишется к такому-то числу 97 года, он прямо пишет к
1 сентября 1997 года я должен иметь в своем распоряжении $20 000, которые частями станут моей собственностью в течение указанного срока. Получив эти деньги, я максимально эффективно, разнообразно и качественно буду осуществлять правовой бизнес. Я верю, что должен иметь эти деньги в своем распоряжении. Моя вера так сильна, что я вижу их сейчас воочию. Они, деньги, ждут меня. Они хотят, чтобы я возместил этот дар своим будущим созидательным, благотворительным трудом во имя Аллаха. У меня есть свой план получения моих денег. Оказать всем обращающимся юридические услуги и добиваться оплаты своих услуг всеми благими возможными путями. И я этому плану неустанно следую. Я помню, что он говорил про себя, что я ненормальный. Вот он всегда прям говорил, что я ненормальный в том плане, что вот как бы есть люди нормальные, которые идут в образ жизни, там, скучно, серый, грубо говоря, да? А вот он любил эпатировать, любил выступать, любил быть на сцене, любил быть в центре там, какой-то компании, да? И вот он всегда говорил, я ненормальный. Это доказывалось тем, что вот он мыслил ненормально, не как все, делал действия ненормальные, вот, все делал против толпы, доверял только себе, своему мнению, вот, и шел за своим мнением до конца. Из-за того, что он такой был человеком, у него не было рядом единомышленников, ему в этом плане было тяжеловато вот, найти единомышленников, с кем побеседовать на открытые темы, на любые темы. Он мог поддержать любую тему, он очень был грамотным. Хоть и молод, но от жизни я устал. Столько горя в жизни этой испытал. Дайте мне покоя, люди, лишь всего. Не хочу от вас я больше ничего. Я несчастлив, потому что я умен. Ум – несчастье, это правда всех времен. Умный ищет только истину везде. Глупый прост, земным богатством счастлив он. Недоволен ум ничем и никогда. Жажда к знаний – вот в чем его беда. Невозможно все познать, и этот мир неизведанным останется всегда. Юноша, кому все в жизни впереди. Юность счастье, с ней расстаться не спеши. Вмиг проходит юность, старость нагнетет, станешь мудрым стариком тогда и ты. Тоже в этом простом стихотворении как бы отражается его натура. Настолько был богат внутренний мир его, что он сам от этого иногда уставал. Үйімді танымадым, мүлдем басқаша болды. Көк түсті забор болды, облицовкасы сұр түсті кирпичпен. Сосын көшесі бізде Тихая 1 деп, Тихая 1 болды. Тыныш көшесі қазір Үмбетей, Жырау, е. Ең менің алаңсыз, ең бақытты күндерім осы жерде өтті. Где-то жасым 10-11-де болды осы үйге көшкенде. Папаның арманы болған, өзі ем болса екен, жер үйді армандайып жүретін, сол арманына жетті. Мұның бәрі болған жоқ. Мына жерге кең алаң болды. Сол мынау алаңға папам шығып, бізбен оның кеді, арнайы кеді болды футболға. Бізбен футбол ойнайтын осы жерде. Те, кто рядом с ним находился, они все стали успешными. Он в этом отношении был очень щедрый. Он щедро давал советы, делился, говорил о недостатках. Он очень был прямой человек, никогда не юлил. Не қып отырсын сен жай. Қаншама, айқыл айтатын, а он темпераментный был, очень эмоциональный. Он не мог просто сказать, а что ты так, тактично, он не мог. Он прям говорил, и он видит в человеке какой-то потенциал, например, да, что вот он может что-то, и он ему-то вталдычивает. Он, значит, не так помогает, там деньги дал тебе или это, я тебе дам удочку, научу ловить рыбу, и научу, говорит, а ты сам будешь, говорит, зарабатывать. И вот мы выросли вот такие самостоятельные, ни у кого помощи не требуем. Всегда говорил, сколько я помню, учитесь, пока я живой. Где-то он, видимо, предвидел, да, вот он как бы такой, он много информации получал, много изучал, много книг читал, вот, много мыслил, как философ. Ешқашанда бізде үйде тыныш болған жоқ. Толы үй. Постоянно апта сайын бізде қонақтар. Сонда 5-10 кісі емес, 20-30 кісіде жиналамыз. Мына жерде концерт береміз. Балалардың бүкілін жинайды папа. Әрқайсымыз өлең, кім өлең айтады, кім тақпақ айтады.
Осы жерден папамызды соңғы сапарға шығарып салдық. Последний день, когда он уехал, я в окно его видел, он зашел, купил в магазине сигарету. А сигарету он купил ЛМ. И так с приколом: ЛМ бешите вы? Я говорю: ЛМ бадим. И ему так подаю, кукеты куда, а он туда еду. Мне говорит: Адим. И потом он стоит, ждет машину, курит, а я за ним наблюдаю через окно. И так смотрю, как будто что-то он так резко постарел, прям вот именно вот в этот день. Но получилось, что вот этот день был последний, когда я его видела. Тағдырға жазғаным екен, 2003 жылы ол 48 жасында өмірден кенеттен қайтыс болды. Когда он был, я как бы за каменной стеной была. Ну, я таких нюансов не знала. А когда остаешься одна без мужа, уже сталкиваешься с жизнью, сталкиваешься с людьми, сталкиваешься со всеми обстоятельствами, которые у тебя на пути встречаются, и начинаешь брать себя в руки, надо идти вперед, потому что дети на тебя смотрят, надо их поднимать. Папа, когда ушел, это тоже была такая, как сказать, новость, очень неожиданная, потому что ничего не предвещало как бы о таком уходе быстром, да. Я как парень, как подросток, я вообще не воспринял эту информацию, как-то закрылся в себе, помню, даже не мог плакать. Когда ты видишь что-то такое живое, прям подвижное, ты не понимаешь, что оно может быть неподвижное, не живое, вот что-то, сгусток где-то энергии, что он может раз и испариться. Вот. Тоже как бы до сих пор даже не верится, потому что до сих пор вся эта его энергия, она как будто, допустим, рядом с нами, допустим, все еще. Кукем Кайта, конечно, было очень тяжело. Я 40 дней плакал, каждый день плакала. Кто-нибудь пройдет кудрявый, как Кукем, кто-нибудь пойдет маленький, как будто Кукему вижу, плачу. И мне сон снится, прямо четкий такой сон, ясно все. Стоит мой брат, потом отец мой, и потом Кукем. А брата вот плохо видно, они все на том свете уже. А отец как-то вот ближе, да, и он как будто вот так смотрит и говорит, что вот, ну и он к нам вот пришел, так, к сожалению, да? А Кукем прямо так на меня посмотрел и говорит: «Жылама», говорит, «Хой, жылауын, жылама», деп. Я вот резко проснулся, и все. После этого перестала плакать, и вот как он учил, так и живем. И помню, когда вот его хоронили, когда его выносили из дома, мы жили в микрорайоне Берлик, туда приехало очень много народу, казалось, что это что-то, не знаю, как будто хоронят какого-то очень значимого государственного чиновника, потому что много кто приехал туда, очень много кто приехал, прям весь Берлик. Я помню, как везли его, там целый кортеж, там еще гаишников подкучали, они перекрывали движение, чтобы довести его до Зирата. Папам қайтқанда, сосын ауыл тұрғындары осы көшені, Тихая көшесін, Мұсахан Асылбеков көшесіне папамның атын беруге осы көшеге сондай қозғалыс болды. Бірақ та сосын оны аяғына дейін жеткізбедік, біз көшіп кеттік осы ауылдан. Әкімшілік рұқсатын берген жоқ. Пахмутова и Добронравов написали в честь полета Гагарина песню «Знаете, каким он парнем был». И вот я думаю, про него можно было тоже так сказать. Знаете, каким он парнем был? То есть он действительно был парнем. Вот казахша это джигида, то есть вот все вот эти черты, свойственные джигиту, в нем присутствовали. Вот они, то есть вот это все, что положительное в нем должно быть, они в нем были. Он действительно был таким отличным парнем. Жетіспейді. Пікірлес, түрлес, нүктелес болдық. Басқа деңгейде сөйлесетін едік. Ал қазір сол ана тіліңде сөйлесіп, сол ана тіліңде аралас, құралас жасайтын ортаның өзі азайып кетті. Енді қонақ шақырылымдар бәрі болады, бірақ жаңағы болып жатқан жағдай, қолымыздан келмейтін, анда сөйтіп жатыр, анда соғысып жатыр, мында бүйтіп жатыр, елде сөйтіп жатыр. Ол сен барып қазір оны өзің дұрыстасаң, ол жақсы. Айт, ондай әңгімені айтсаң, бар да дұрыста. Егер қолыңнан келмесе, ол әңгімені естіп керек. Сонда сол кезде мен аңсаймын. Осында мына көкемнің әңгімесі, менің әке-шешемнің әңгімелері қайда қалды солар? Прожил очень яркую жизнь, короткую, пролетел как звезда яркая. Вот. Оставил о себе, конечно, очень много воспоминаний, не только нам, вообще вокруг многим людям, с кем он пересекался. Папа, ты можешь не переживать, вот у тебя продолжение рода есть, у тебя был один, у тебя сейчас 2 внука, вот твой род продолжается. Мұсахан атамның батасы. Аузымыздан анамыз болсын, қолымызда Құранымыз болсын. Қазықы мол ақ дастархан, күнделікті сәніміз болсын. Иман жүзділік, инабаттылық, жүрекке қонған әніміз болсын.
дерттен таза тәніміз болсын. Бәрінде оғайын, ақ көңіл адал достарыңызбен, сол достарға қажеті болса, сорын берер жаныңыз болсын. Әумин, Аллах бар. Ерте кетті ғой, ерте. 48 жас. Сол кезде мен ойлаймын, 48-40 бала шақта ойлайсың үлкен кісілер. Қазір ойлаймын, мен өзім 36-ға келдім. 48 жап-жас бар өмір алда. Солай болып қалды енді. Жарқырап өмір өтті. И иногда происходят такие вещи, наверное, они тоже закономерные, когда во сне приходишь, дорогой наш, везде подсказываешь, даешь совет, потому что ты, наверное, оттуда видишь, как нам иногда бывает непросто, как нам иногда не хватает очень часто тебя, твоего мнения. 20-летие с момента твоего ухода мы помним тебя, помним, не забываем. Өмір деген жалғасып жатыр, бірақ Мұсаханның жарқын бейнесі әрқашанда көз алдымызда. Сондай жарқын, жайдары, еңбекқор болатын Мұсахан. Жақсы азаматымыздан, жақсы досымыздан айырылып қалғанымыз өте өкінішті. Жатқан жері жарық болсын дейміз, топырақ торқы болсын дейміз. Қалған ұрпақтарына аманшылық тілейміз. Тарихта көкеміздің есімі алтын әріппенен жазылмаса да, еңбегі елге сіңген, жақсылығыменен ғана есте қалса, біз соны мақтан тұтамыз. Мусахан оставил след свой в этой жизни. Он продолжает жить в своих детях, своей супруге. Житешка пусть спит спокойно, пусть он знает, что его дети сделают все, чтобы было все хорошо. Мұсахан көрілмей кеткен қызықты, жақсылықтың барлығын жары бақытқа, балаларына, немерелеріне тілеймін. Я благодарна Богу за все, что Он мне дает, благодарна Ему, что Он встретился на моем пути, благодарна жизни, благодарна судьбе, благодарна своим детям, что вот они захотели создать фильм об отце. Я для чего это делаю, чтобы в будущем дети, внуки, правнуки знали, какой у них отец был, какой у них Аташка был, чтобы они гордились своим дедушкой Аташкой.